Сенсация! Қазақстан алғаш рет өзіндік автокөлігін шығарды. Жеңіл желпі емес, құласаң түйеден құлады, бірден джип автокөлігінен бастады. Соған қарағанда жолдың сапасына әлі әзір мән берілмейтін сияқты. Көліктің аты алға. Бір минус жері әлі артқа жүрмейді екен. Сәлеметсіздер ме? Бұл тұсқайта жаңалықтары біз бастаймыз. Карантинде үйде жатқан ғалымдардың зерттеуінше бұл карантиннің пайдасы ең қатты тигені бұл биылғы мектеп бітірушілер екен. Өйткені қыдыратын жердің барлығы жабық, үйден шығып баратса ұстап алады да қайттан үйге кіргізіп жібереді. Сабақ оқудан басқа амалдары қалмаған деп түсіндірді ғалымдар. Биылғы жылдың соңғы қоңырауы да кейінге қалдырылды. Әділет Санатұлы баяндасын. Соңғы қоңырау маусым айының 3-4 күндері өтетін болды. Оған тек мектеп бітіруші түлектер ғана қатыса алады екен. Тіпті мұғалімдердің өзі қатыса алмайды. Әділет Санатұлы арнайы тұсқайта жаңалықтар қызметі үшін. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Қазақстан әлем бойынша коронавируспен күресуде бірінші орынға шықты. Тіпті Қытай мен ақш-тан озып кетті. 6 триллион теңге, яғни 18 миллиард доллар кеткен екен. 42 мың теңгенің жыры бітпеген бұл қоғамда ол ақшаның барлығы қайда жұмсалды деген ойда боларсыз. Дәулетхан Мұратұлы тарқатсын. Алматылық полицейлер ат жаман аурудан қорғану үшін 125 миллион теңгеге 500 костюм сатып алған көрінеді. Ал қалған өздерінің ескі 500 костюмдерін ауылдағы әріптестеріне жіберіпті. Дәулетхан Мұратұлы, Игорь Гончаров, тағы да бірнеше адамдар площадьта жүр. Қызылордадан. Бүгін ғана Илья Ильин Қызылорда қаласындағы мұз айдынының басшысы қызметіне тағайындалды. Қызылорда мұз айдыны. Это уже смешно, ребята. Әйтеуір тура жаз басталып атқан кезде сол қызметке болып қойды ғой. Қызылорданың аптаған ыстығында мұз айдынына кіріп, мұз таппай қалып жүрмесе болған әйтеуір. Ойбай, кешіріңіздер. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Байқасаңыздар, біздің елімізде көп адам өзінің мамандығы бойынша жұмыс жасап жатқан жоқ екен. Мысалға, саясаткерлерін таксовать етіп жүр. Допқа қатысы жоқ адамдар футбол ойнап жатыр. КВНщик овощ сатып жүр деген сияқты ғой. Аяжан дүкені келіп осында көкөніс жемшегіде алсаңыздар болады. Жаңалықтарымыздың демеушісі деп қабылдаңыздар. Қазақстан әлем бойынша саясаткерлері ең көп мемлекет екен ғой. Байқап қарасаңыздар, еңбектеген баладан еңкейген шалға дейін барлығы саясаткер екен. Тек қана саясатта ғана саясаткерлер сәл жетіспей жатыр. Дастан жайнақ, тұсқайта жаңалықтары келесі кездескенше.